Армысыр тікелей эфирде көкшіп бара, жаңалықтар тізгінінде мен Ердігүлді Дудбасқызы және сурд аудармашы Любовь Сенченко. Алдымен ақпараттарыңды айтпас. Білім саласындағы сапаны көтеріп, академиялық адалдықты қамтамасыз ету үшін облыстық Юстеди тест орталығы мен сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаменті бірлесе жұмыс істеуге ниетті. Бұл туралы сәлден кейін мен Айсәуле Сезбек толығырақ баяндаймын. Қазақстан жыл санап түрмеге тоғытылған азаматтар санын қысқартып келеді. Қазіргі таңда 27 мың азамат бас бостандығынан айырылыпты. Қылмыстық атқару жүйесіндегі тың жаңалықтармен мен Ауғанбек Манарбекұлы танысып қайттым. Отбасылық мерекелер өткізген үшін 130 адамға айыппұл салынды. Шектеулерге құлақ аспағандарға тағы қандай шара қолданылады? Бұл туралы сәлден соң мен Гүлмайдан Нұржанқызы баяндаймын. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев реформалар жөніндегі жоғары кеңес төрағасының орынбасары сэр Сума Чакрабартимен бейне байланыс арқылы кеңес өткізді. Қазақстан экономикалық дамуын ілгерілету, елімізге инвестиция тарту және кеңестің қазанда өтетін бірінші отырысына дайындық мәселелер талқыланды, деп жазылған мемлекет басшысының Twitter парақшасында. Мемлекет басы дүниежүзілік ұйымның мерейтойлық шарасы аясында Біріккен ұлттар ұйымы бас ассамблеясы 75-ші сессиясының жалпы саяси дебаттарында сөз сөйлейді. Бұл туралы президенттің баспасөз қызметі хабарлады. Қасым-Жомарт Тоқаев жоғары деңгейдегі шарада әлемдегі түйткілді мәселелермен сын қатерлерге тоқталады. Коронавирус пандемиясымен күреске, жаһандағы экономиканың өсімін қалпына келтіруге, ядролық қарудан бас тарту және таратпауға, климаттың өзгеруіне қатысты проблемаларды көтермек. Мемлекет басы еліміздің ішкі саясатына қатысты мәселелерді, соның ішінде халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасының іске асырылуына да тоқталады. Сондай-ақ қазақ басы халықаралық бастамада көтереді деп жоспарланған, солардың бірі бүкіл әлемдегі волонтерлердің еңбегін мойындауға, құрметтеуге бағытталған. Астана Экспо 2017 жел электр станциясы жыл соңына дейін 100 мегаватт көлеміндегі толық қуатына көшеді. Бүгін премьер-министр Асқар Мамин Аршалы ауданына барып, құрылысы аяқталған кешенмен танысты. Бұл нысан 10 мың отбасын қуат көзімен қамтамасыз етіп, жылына 79 мың тонна отынды үнемдеуге мүмкіндік береді. Нысан құрылысына 300 адам тартылған, ал жергілікті 20 маман кешенде жұмыс істеу үшін арнайы курстан өтіп жатыр. Карантин уақытында тұрмыстық зорлық-зомбылық оқиғалары 25% артқан. Салдарынан әлбетте әйелдер мен балалар зардап шегіп жүр. Бүгін мәжіліс мінберінде депутаттар осы мәселені көтерді. Бірінші оқылымда қаралған құжатқа сәйкес енді жәбір көрсеткен адамның үстінен арыз түссе, бір жылда бір рет татуласуға мүмкіндік беріледі. Екінші рет қайталаса түрмеге қамалады. Сондай-ақ арызданған зардап шегуші мен күдікті азаматты 30 күн бойы жолықтырмау ұсынылды. Карантин уақытында тұрмыстық зорлық-зомбылық оқиғалар 25% артқан. 8 айдың ішінде 130 мыңнан астам зәбір көрсету деректері тіркелген. Олардың 2,5 мыңы қылмыстық, 30 мыңнан астамына әкімшілік жаза тағайындалған. Ал қалғаны кешірім берген. Енді заңдағы ұсынысқа сәйкес жәбірленушінің татуласуына жылына бір рет мүмкіндік беріледі. Қайталанса айыпталушы 20 тәулікке дейін қамауға алынады. Профилактика, выявление, контроль. Алдын алу, анықтау, бақылау, жолын кесу, жазалау және түзету. Бүгін біз ұсынған заң осы міндеттердің дер кезінде орындалуын көздейді. Соның нәтижесінде ұрыс-керістің себеп салдары айқын дәлдікпен көрсетіледі. Ішкі істер органдарының жұмыс форматы сәл өзгеру керек. Зардап шегушіден өтінем түскесін емес, түспей тұрып себеп салдарын анықтауға кірісу керек. Жанжалдың болған емес, болдырмаудың амалын қарастыру керек. Заңда қаралған өзгертудің өзектілігі осы, яғни профилактика. Алдымен агрессиялық күйдегі отбасы мүшесінің мінез құлқын түзету үшін психологиялық, моральдық көмекке басымдық беру керек. Бұдан бөлек отбасылық конфликтіге куә болған туған туыстары, көршілері бірден құзырлы органға хабарласуы тиіс. Необходимых данных, которые позволяют. Осы заңға сәйкес біз учаскелік полицейдің қызметін кеңейтпекпіз. Тұрмыстық зорлық-зомбылық оқиғалар тіркелген отбасылардың ортақ тізімі бекиді. Соған сәйкес, ақпараттың жалған яки шын екеніне бірден қорытынды шығаруға болады. Сондай-ақ мәжілісте отбасындағы зорлық-зомбылыққа балалар куә болса, жазаны ауырлатуға жеттігі ұсынылды. Соңғы 5 айда қаралған істің 10% сотқа жетіп, тек 3%-ында ғана айыпты жазаланған. Өтініштерін кері қайтарып, кешірім берудің көптігінен зәбір көрсету деректері азаяр емес. Мәжіліс төрағасы Нұрлан Нығматулин осы заңның аясында жедел объективті қарапайым түсінікті механизм әзірлеу керектігін ұсынды. Сондай-ақ келер жылы тұрмыстық зорлық-зомбылыққа қарсы іс-қимыл жөнінде ұлттық баяндама әзірленеді. Бұл құжат статистикалық мәліметтерді жинақтап, түйткілді шешудің оңтайлы жолдарын қарастыруға мүмкіндік бермек.
Қазақстандық кәсіпкерлердің құқығы тиісті деңгейде қорғалмай отыр. Мәжіліс депутаты Азат Перуашев осы мәселені көтерді. Мәселен, Өзбекстан Қазақстаннан келетін тауардың 96 түріне қосымша салық бекіткен. Екі ел арасында еркін сауда айналымы туралы келісім жасалған. Яғни көрші ел мұны ескеріп отырған жоқ. Ал Өзбекстанның бізге жіберген тауарларына салық мүлде салынбайды. Осылайша қазақстандық тауар өндірушілердің бәсекеге қабілеттілігі тым төмендеп кеткен. Мәжіліс депутаты құзырлы органдарда мәселені қолға алып, жуық арада шешімін табуды сұрады. Қыркүйектің 26-27 күндері елордасы Нұрсұлтан қаласында Ақмола облысының ауыл шаруашылығы тауар өндірушілерінің қатысуымен жәрмеңке өтеді. Хан Шатыр сауда ойын-сауық кешені жанындағы алаңда 197 миллион теңгенің 435 тонна өнімі ұсынылмақ. Сөйтіп елордалықтар азық-түліктің 50-ден астам түрін нарықтан 10-15%-ға төмен бағамен сатып алуға мүмкіндік алады. Ақмоланың ауыл шаруашылық тауарын өндірушілері барлығы 75 тоннадан астам ет және шұжық өнімдерін, 330 мың дана жұмыртқа, 35 тонна сүт және сүт өнімдерін, 40 тонна ұн, 143 тонна картоп, көкөніс пен басқа да өнімдерді апаруды жоспарлап отыр. Жәрмеңкеге облыстың 2 қаласы мен 17 ауданынан 100-ден астам кәсіпорын қатысады. Нұрсұлтан қаласының азық-түлік белдеуін қолдау және халықты әлеуметтік қолдау аясында ағымдағы жылдың 26 және 27 қыркүйегінде Ақмола облысы ауыл шаруашылығы тауар өндірушілерінің жәрмеңкесі өтеді. Онда өңірімізге танымал және елімізге танымал жауапкершілігі шектеулі серіктестіктер өз тауарларын сатылымға қояды. Олардың қатарында Гормол завод, Нәтиже, Агрофирма Родина, Бижан, Милк Проджект, Айбат деген сияқты кәсіпорындар қатысады. Облысы коронавирус инфекциясы бойынша жағдай тұрақты. Тәулігіне ең көп дегенде 2 науқас тіркеледі. Вирус жұқтырушылар саны салыстырмалы түрде азайғанымен сақтық шараларын бір сәтке де ұмыт қалдыруға болмайды. Вирустың белең алу қаупі әлі де сейілген жоқ. Осы уақытқа дейін облыс аумағында коронавирус белгілері анықталған 3464 адам тіркелген, оның 94% жазылып шыққан. Бүгінгі күні облыстық стационарларда коронавирус шықтырған 68 науқас әлі де емделіп жатыр. Целым у нас стабилизация. Эпидахуал тұрақталғанымен бойды босқа салуға болмайды. Бір қатар Еуропа елдері мен Қытайда вирустың жаңа толқыны қайта тіркеліп жатыр. Жаман айтпай жақсы жоқ. Біз екінші толқынға дайынбыз. Түрлі медициналық құралдар мен дәрі-дәрмектің 2-ден 6 айға дейінгі қоры әзірленді. Облыс қазынасынан пандемияға қарсы күреске 166 миллион теңге қаржы бөлінген. Бұл қаражатқа қосымша дәрі-дәрмек сатып алу жөнінде келісім шарт жасалды. Айсәуле Сезбек, Сабыр Құлатай, Алмас Садуақасов, Көкше ақпарат. Білім сынақтарын бақылау күшейеді. Енді өңірлік U-Study тестілеу орталығында өтетін түрлі деңгейдегі тестілеуге сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаменті мамандары тікелей бақылаушы болады. Жыл өткен сайын тестілеу процесін қадағалау мүмкіндігі жалпыға қолжетімді бола түспек. Білім сапасын көтерудің басты шарты академиялық адалдықты қамтамасыз ету. Жаңа технологиялық инфрақұрылыммен жабдықталған U-Study тестілеу орталықтары алдағы 10 жыл бойы білім саласындағы мемлекеттік сынақтарды өткізбек. Сондықтан тестілеудің адами факторлардың қатысуынсыз әділ әрі ашық өтуіне тұтас қоғам куә болып жіті қадағалауы аса маңызды. Осындай ұсыныстар болады. Сырттан бізге звондайды. Анау туысыма көмектесші, мынаған көмектесші деген осы шаралар болмауына байланысты біз ондай құқық бұзушылықты жасамадық. Басты мақсатымыз академиялық адалдық, білім сапасын көтеру, білім сапасында жұмыс істейтін ұстаздардың сапасын көтеру және әділдікке шақыру. Орталықтың Ақмоладағы бөлімшесінде мектеп оқушыларының магистратураға үміткерлердің кешенді тестілеуі, мұғалімдердің біліктілік сынағы мен оқу орындарының басшысы лауазымына тағайындау тесті ұйымдастырылады. Сондықтан мұндай кешенді шаралардың басы қасында құзырлы органдардың бақылау жасап, мониторинг жүргізуі ашықтықтың жаңа деңгейі болмақ дейді мамандар. Бұл бастама тестілеу кезінде объективтілік пен ашықтық қағидаттарын қамтамасыз етіп, әлеуетті сыбайлас жемқорлық тәуекелдерін болдырмауға зор ықпал етеді деп санаймыз. Бақылау қадағалау функцияларын жүзеге асыратын мемлекеттік органдар тарапынан тікелей келіп түсетін осындай жобалар бізді қуантады. Айсәуле Сезбек, Дархан Сағын, Алмас Садуақасов, Көкше ақпарат.
Бас бостандығынан айырылған 2,5 мыңға жуық адам Ақмола облысында жазасын өтуде. Пенитенциарлық жүйе сотталғандардың денсаулығы мен азаматтық ар-ождан бостандығын қамтамасыз етуге міндетті. Бұған әлемдік қауымдастық пен республика заңнамасы кепілдік береді. Облыс аумағында қылмыстық атқару жүйесінің 5 түзету мекемесі орналасқан. Қазақстан Республикасындағы адам құқықтары бойынша уәкіл мен PRI халықаралық түрме реформасы бағдарламасының өкілдері Гранитный кентінде орналасқан түзету мекемесінің күнделікті тұрмысымен танысты. Мұнда 419 қылмыскер жазасын өтеуде. Арнайы топ сотталғандардың денсаулығы, әлеуметтік байланыстарын сақтауы мен қоғамға бейімделуіне мән берді. Поступило около 20 обращений. Адам құқықтары бойынша Ақмолада орналасқан түрмелерден 20-ға тарта шағым келіп түсті. Мұнда азаптау медициналық көмек тәрізді мәселелер қамтылған. Біз осы сапар барысында осы мәселелерді талдап, қамаудағы адамдарға көрсетілетін медициналық көмек деңгейін бақылаймыз. Егер қылмыстық атқару жүйесіндегі барлық адамдардың жалпы санын қосып есептесек, 27-29 мың аралығында болады. Жылына шамамен 65 мыңдай адам апробация жүйесінен өтеді. Бір мезгілде 35-37 мың адам тіркеуге алынады. Бұл сандардан қамауға алынғандардың жыл санап азайып келе жатқанын көреміз. Ел президенті Қасым-Жомарт Тоқаев қылмыстық атқару жүйесін бейнебақылаумен қамтамасыз етуді тапсырған еді. Бұл жабық мекемелердегі тәртіптің сақталуына кепіл болмақ. Республикалық комитет басшысы Жанат Ешмағамбетов бұл мақсатта әр түрмеде кемінде 250-300 бақылау камерасы орнатылуы керек дейді. Айтуынша, қазір де құралақан емеспіз. Оснащенная система видеонаблюдения составляет. Қазіргі таңда бейнебақылаумен қамту 30-40% шамасында. Камералардың ескі үлгілері әлі де қолданыста. Сандық жүйемен басқару мүмкіндігі жоқ. Жүздеген камераны бірлі екілі оператордың бақылағаны тиімсіз. Біз салалық реформа аясында бұл мәселеге көп көңіл бөліп отырмыз. Жуырда Гранитный түрмесінде 20 орындық тігін цех ашылыпты. Ісі өрге басса, нысанда 50 адам еңбекпен қамтылады. Бұдан бөлек абақты аумағында құрылыс заттары өндіріліп, жұмыс киімдері тігіледі. Шием спецодежды для осужденных. Осында колледжде білім алдым, кейін тігін цехында еңбек етіп, осы іске әбден машықтандым. Абақтыдан шыққан соң да тігіншілікпен айналысқым келеді. Сотталғандардың сыртпен алыс-берісі жеңілдеген. Осы мақсатта электронды сауда терминал орнатылды. Жуық арада дәл осы әдіспен жазасын өтеушілердің арыз шағымын тіркеуде көзделіп отыр. Ауғанбек Манарбекұлы, Дархан Сағын, Алмас Садуақасов, Көкше ақпарат. Аршал ауданда жалпы құны 694 миллион теңгеге жаңа сауықтыру, шынықтыру кешені салынды. Сонымен қатар өңірде денсаулық сақтау, білім беру нысандарына жөндеу жұмыстары жүргізіліп, әлеуметтік салаға қолдау көрсетілуде. Бұл бастамалар ауыл ел бесігі және жұмыспен қамтудың жол картасы мемлекеттік бағдарламалары аясында жүзеге асырылып отыр. 100 жастағы кейуананы коронавирустан арашалап қалғаны Аршал аудандық ауруханасы дәрігерлерінің біліктілігін дәйектейді. Мекемеге жұмыспен қамтудың жол картасы 2020 мемлекеттік бағдарламасы аясында 70 миллион теңге бөлініп жөндеу жүргізілді. Індетпен күресте табандылық танытқан аққалаттылар қажетті құрал жабдықпен де қамтамасыз етілген. Бізге жаңа наркоз аппараты, 4 өкпені жасанды желдету құрылғысы, рентген берілді. Облыстық денсаулық сақтау басқармасынан 40 пульсоксиметр бөлінді. Олар бізге амбулаториялық бақылау барысында үлкен қолғабыс етіп отыр. Оның көмегімен дәрігерлеріміз тұрғындардың індет жұқтыру қапын ерте анықтауға мүмкіндік алды. Аршал аудандық мәдениет үйін озық үлгіде жабдықтауға 35 миллион теңге бөлінсе, аудандық мұрағатқа күрделі жөндеу жүргізуге осы көлемде қаржы жұмсалды. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылық саласында бірнеше аула жөнделіп, алдағы жылу беру маусымына әзірлік қолға алынған. На сегодняшний день в рамках проекта «Ауыл ел бесігі» тұрғын үй коммуналдық шаруашылық дамытуға «Ауыл ел бесігі» бағдарламасы бойынша 15 миллион теңге бөлінді. Бұл қаржыға 5 балалар ойын алаңы салынды. Жылу маусымына әзірлік аясында 2 қазандыққа күрделі және 3 жылу беру нысанына ағымдағы жөндеу жасалды. Нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамытудың 2017-2021 жылдарға арналған еңбек бағдарламасы Шортанды ауданында өз жемісін беруде. Бағдарламаның басты бағыттарының бірі жастарды іс тәжірибеден өткізу. Ол үшін ауданға 16 миллион теңге бөлініп, 41 адамға жолдама беру көзделген. Бүгінде соның 21 іс тәжірибеден өтіп, біліктіліктерін арттыруда. Жастар тәжірибесінен өткен мамандардың төртеуі тұрақты жұмысқа орналасып үлгерген, яғни бөлінген қаржының 3,5 миллион теңгесі игерілді, дейді аудан мамандары.
Былтыр жастар жылына байланысты сәл жоғары болатын көрсеткіш. Былтыр 37 адам өтті жастар практикасын, оның 10 адамы жұмысқа тұрды. Шортанды ауданының тумасы Ақтоты Кенжебай Шоқан Уәлиханов атында Көкшетау мемлекеттік университетінің аудармашы мамандығы бойынша тәмамдаған. 2019 жылы дипломын қолға алған жас маман туған жеріне оралып, ауданның гүлденуіне үлес қосуды шешті. Алайда мамандығы бойынша жұмыс таппағасын, аудандық жұмыспен қамту орталығы арқылы жастар тәжірибесінен өтуді жөн санаған. Жастар тәжірибесі біткеннен кейін осында жастар ресурстық орталығының жастар ісі бойынша маманы болып жұмысқа орналастым. 6 ай бойы негізгі практика, 6 ай бойы мен 3 ай жұмыс істедім. И зарплата 60 000 теңге болды. Бұдан бөлек еңбек бағдарламасы аясында шортандылық 45 тұрғын өз кәсібін шыңдауда. Дағдарысқа қарсы қолға алынған шаралардың аясында олардың қатары артып, 59 адам қысқа мерзімді оқуға жіберілді. Бүгінде олардың алтауы бизнес жоспарларын қорғап несие алған. Бағдарлама аясында грантқа ие болған тұрғындар да бар. Бүгінде олардың саны 19. Солардың бірі Мадина Қалибекова. Өткен жылы ол бизнес бастау бағдарламасы аясында қысқа мерзімді курстан өтіп сертификатқа қол жеткізген. 200 айлық есептік көрсеткіш аясында, яғни 555600 теңгелік грантқа ие болды. Осы дүкенге керекті барлық құрал жабдықтарды, мына шкафтарды, стеллаждардың барлығын сол сумаға сатып алып, жетпегенін өзім қосып, осы күнде, осы уақытта өзімнің ісімді жүргізіп отырмын. Жалпы бастау бизнес бағдарламасы аясында ауданда комиссия сынағынан өткендердің саны 8, тағы 6 адам солардың жолын қумақшы. Осылайша жыл соңына дейін 32 адамға грант беруді жоспарлап отырмыз, дейді аудан мамандары. Биыл бізде 20 адам несие алды. Грант алушылардың біреуі міне бізде бүгін көргеніздер Қалибекова Мадина Ғалымбек қызы. Енді биыл тағы да бір жұмыс орны ашады ол кісі, кәсібі жүріп жатыр. Биылша адамдар өте көп осы магазинға келіп жатқан. Енді үміттенеміз басқа адамдар да осылай тағы да өз істерін ашып, өздерінен табыса келеді деп. Аудандық жұмыспен қамту орталығының көмегімен 2019 жылы шаштарашы мамандығының қысқа мерзімді курсын бітірген Кристина Гензель грант иегері атанды. Түскен қаржыға шаштарашы салонына тиесілі құрал жабдықтарын сатып алып, ісін бастап кеткен. Вот я теперь парикмахер универсал. Мне мен әмбебап шаштарашымын. Шаштарды емдеп, кірпіктерді ламинаттаймын. Кератинмен тіктеп, ботокс істеймін. Тағы да грант ұтып алып, өз ісімді кеңейткім келеді. Мәселен, сән салонын ашу үшін ғимарат алсам ба деймін. Елде қалыптасқан жағдайға байланысты биылғы қысқа мерзімді курстар онлайн өтіп жатыр. Кем дегенде сабақтар 19 күнге дейін жалғасуда. Айгүл Бегетқызы, Байыл Салавиев, Шахан Тайкеев, Көкше ақпарат. Карантин кезінде Ақмола облысында 250-ден астам адам жаппай шаралар нақтырақ айтқанда отбасылық мерекелер өткізген үшін жауапқа тартылды. 60 азамат әкімшілік қамауға алынды, 68-ні ескерту жасалды, сондай-ақ 130-ына айыппұл салынды. Бас санитарлық дәрігердің соңғы қаулысында отбасылық мерекелерді өткізуге тыйым салынғанына қарамастан әлі де талаптарды бұзып жүрген тұрғындар бар. Кейбірі есте қаларлық салтанатты шараларды көпшілік ортада жасырын түрде атап өтуге тырысады. Көбіне келген қонақтардың өздері «Мен бармас едім, бірақ той иесі ренжиді» деп ыңғайсызданады. Мені тойға жақын туысым шақырды, сондықтан баруға тура келді, бас тарталмадым. Естеріңізге сала кетейік, облыс аймағында 27 жедел тексеру тобы жұмыс істейді. Олар санитарлық және карантиндік талаптардың сақталуын қадағалайды. За выходные дни. Демалыс күндері мобильді мониторинг тобы 123 рейд жүргізді. Оның 23-інде санитарлық карантиндік талаптардың бұзылғаны анықталды. Тойлар, қыз ұзату, мерейтой, еске алу шаралары тыйым салынғанына қарамастан әлі күнге дейін өткізіліп тұрады. Осыған байланысты демалыс күндері мобильді мониторингтік топтар бақылауды күшейтуге мәжбүр болды. Өткен аптада ғана Көкшетау қаласындағы санитарлық қызмет пен жергілікті полиция қызметкерлері бірқатар ойын-сауық мекемелерін тексерді. Нәтижесінде карантиндік режимді сақтамаған үшін 6 мекеме иесіне қатысты құжаттар толтырылды. Дело в том, что Қазақстан Республикасының кодексіне сәйкес бұл құқық бұзушылық 425-ші бапта қарастырылған. Жеке тұлғаларға 10 айлық есептік көрсеткіш, шағын кәсіпкерлік субъектілерге 20, орта кәсіпкерлік субъектілеріне 40, ал ірі нысандарға 100 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салынады. Сондай-ақ аталған адамдарға қатысты материалдар бүгінге дейін жиналып, санитарлық қызметке жіберілді. Гүлмайда Нұржанқызы, Альмира Сатыбаева, Василий Вережников, Көкше ақпарат.
Биыл Ақмола облыстық тарихи өлкетану музейінің қорына 500-ге тарта экспонат түскен. Мұражайда музейге жәдігер сыйла акциясы тұрақты түрде өткізіліп тұрады. Осы акцияға Көкшетау қаласының тұрғыны Камил Усманов та өз үлесін қосты. Шағалалы өзенінің жағалауында балық аулап жүріп, құнды жәдігер тапқан Камил Усманов тапқан қазынасын бірден облыстық тарихи өлкетану мұражайына кеп тапсырыпты. Мұражайдың археолог мамандары жәдігерлер табылған жерге барып зерттеу жүргізген. Талдау барысында жәдігерлердің қола дәуіріне тиесілі екені анықталды, дейді мамандар. Оның ішінде қоладан жасалған әшекей бұйымдар, қыш ыдыстар, жалпы саны 35 жәдігер бар. Ескерткіштің ерекшелігі бұл деген ешқандай үстінен анықталмайды. Ешқандай қорған мысал үшін, ешқандай насып, ешқандай конструкция ештеңе байқалмады. Осы мәдениетке тиесілі ескерткіштің саны өте аз. Өйткені олар тек қана осындай кезде ғана анықталады. Бұл анықталған себебі Шағалы өзені жағаны шайған кезде анықталды. Қазіргі кезде бұл табылған жәдігерлердің бәрін зерттеп жатырмыз, лабораториялық анализдерді жасап жатырмыз. Содан кейін ДНК хронологиясы, сонымен қоса радиокарбон, радиоуглеродты анализдер жасалады. Бокстан Ақмола облысының құрама командасы Шөшенск қаласындағы жақсы екі спорт базасында қысқа мерзімді оқу-жаттығу жиынын өткізіп қайтты. Үш құраммен дайындалған жерлестеріміз физикал жағынан шыңдала түсті. Белгілі кәсіпкер нағыз спорт жанашыры Батырбек Уәлиев өзінің жеке қаржысына тұрғызған бұл ғимаратта еліміздің және алыс-жақын шетелдердің құрама командалары оқу-жаттығу жиындарын өткізеді. Және талай-талай халықаралық жарыстарда осы жерде мәресіне шыққан болатын. Демек, Ақмола өңірінде, көкше жерінде бұқаралық спорттың дамуына мүмкіндіктің туып отырғаны осы Батырбек сияқты азаматтардың спортқа деген жанашырлығынан айқын сезіліп тұр емес пе? Санитарлық режимді қатаң сақтай отырып, боксшыларымыз күніне екі мәрте жаттығу жасады. Негізінен олар таза ауада кросс жүгіріп, футбол, волейбол ойнады. Бокс залындағы жаттығуларға да басымдық берілді. Все лето пришлось тренироваться индивидуально. Бірнеше ай карантинде отырып қалған спортшыларымыз үшін еркін жаттығулар жасау өте қажет. Сәті түсіп жақсы екі базасында облыс боксшыларын жинадық. Олар жасөспірімдер, жастар, ересектер тобында дайындалды. Жерлестерімізге 6 тәжірибелі бапкер дәріс берді. 3-4 ай карантин уақытында үйде жаттығу жасадық. Осы залды сағынып қалдық. Осы қазір Шучинск қаласында оқу-жаттығу жиындары өтіп жатыр. Алдағы тағы старттар бар, соларға жақсылап дайындалып жатырмыз. Боксшылар жақсы екі базасына келгеннен бері өздерінің физикалық дайындықтарын одан әрі жетілдіре түсуде. Олар таңертең тұрып бірнеше шақырым кросс жүгіреді. Түстен кейін 2-3 сағат ұйықтап алады. Содан кейін міне осы кеңде жарық залда волейбол, баскетбол ойнайды. Бұл да боксшыларға өте қажет спорт түрлерінің бірі. 2020 жылғы жарыстар кестесі өте ауқымды. Өкінішке орай, олар карантинге байланысты өтпей қалды. Қараша айында жалауын көтеретін Қазақстан Республикасының чемпионатына жерлес боксшылар сақадай сай әзір. Қалымбек Мұхамеджанов, Ермек Махметов, Алмас Садуақас, арнайы көкше ақпарат спорт үшін Бурабай ауданына. Бүгінгі жаңалықтар легі осындай, аймақ арнасы қосылып болсын, көкше ақпаратты жібере алмаңыздар.